Баршаңызға ассалаумағалейкум. Қазақтың мемлекет қайраткері, Алаш партиясының жетекшісі Әлихан Бөкейхан ислам дініне қарсы болды ма? Тарихнама арнасының кезекті шығарылымы осы туралы болады. Достар, бастамас бұрын сіздерден арнаға тіркелуді және лайк пен пікір қалдыра кетуіңізді сұраймын. Ендеше назарларыңыз бізде болса, біз бастаймыз. Халық арасында Әлиханға қаратыла айтылатын оны еуропашыл, мұсылмандыққа қарсы болған деген пікірлер жоқ емес. Бірақ мұның негізсіз пікір екеніне Әлиханның мақалалары да, іс-әрекеті де дәлел. Ол қарсы болса, соқыр наным сенімге қарсы болған. Ел ішінде халықты қанап, қазаққа айтқанын істететін арамза молдаларды сынады. Ал Әлихан атамыздың діни білімі сол өздерін молдамыз деп жүргендерден әлдеқайда артық еді. Ол өзінің бір мақаласында былай деп жазады: қырда кім болса да сол молла болады. Аз ғана оқу білетін қазақ я қашқын ноғай, я сарт, я тәжік. Сол адамдар бек надан, кәм нәрсені білмейді. Кәм солар надан болған соң, қазақтарға ауып, оларды мейлінше бұзады. Әлихан қазақта арамза молдаларға сенуге емес, шын білім ғылым үйрететін молдалардан оқуға насихаттады. Және ол өзінің бір сөзінде былай дейді: хош, қырда жақсы, ұнамды моллалар да бар. Бірақ қазақ арасында көп қадірі жоқ. Біздің ойлауымызша, моллалар өзіне міндетті нәрселерді халыққа үйретсе, жақсы болар еді. Әдеппенен қазаққа бақал кіргізіп, молланың айтқан хақ сөздерін іңгәләп, қалай болса солай қылмай, егер де жаңағы моллаларды байқап бақсын қылса, жақсы дін ғылымын һәм одан бірінің мінезінен жақсы болар еді. Әлиханның дінге қатысты өз көзқарасы, пайымы бар екені Лев Толстойдан аударған Сурат кофейнесі әңгімесінен де білінеді. Ол түрлі дін өкілдерінің таласы берілген әңгімені аудара келіп, соңында неғұрлым Құдайды жоғары ақылға салсаңыз, Құдайға жақын боласыз. Құдайға жақын болсаңыз, адамға кешірімді кісіні жақсы көретін боласыз. Құдай өзі адамды жақсы көреді деген қорытынды айтады. Және Әлихан өзге де жазбаларында әуелі Құдайды, одан кейін халықты атап, арсыздарды Құдайдан қорқуға, ал тілінде Құдайы барларды халыққа қызмет етуге шақырады. Оның Қазақ газетінің жарық көргені 3 жылға аяқ басқанда, газета бетін шұбарлаған құр қағаз емес, жұртына қызмет етуші ұлтының ұлы екендігін саңлаусыздар болмаса, саналы қазақ таныды. Арам тер болғандар бола берсін, Ахмет болмаса Міржақып шығарар. Ол болмаса онан басқа шығарар. Бірақ қазақ газетасыз тұрғысы келмейтінін білдік. Соған көзі жетіп, күштіге сыйынсаң Құдайға сыйын деген әуелі Құдайға сеніп, екінші Құдайдан соңғы күшті халыққа сүйеніп, қазақ алдағы жасына аяқ басты. Қайырлы болсын, деп жазды. Міне, осындай жазбалардан кейін Әлихан атамызды дінге қарсы болды деп қалай айта аламыз? Достар, видео ұнаса лайк пен пікір қалдырып, қазақ тілді арнаны қолдау үшін арнаға тіркелуіңізді сұраймын. Келесі шығарылымда көріскенше.